Шығыстағы Глубокая ауданындағы Белоусовка кентінің тұрғындарының кенезесі кебіп отыр. Ауыз су тек кестемен ғана беріледі. Халықтың айтуынша оның өзі сапасыз. Әбден ескірген су құбырында тазалық талаптары сақталмайды. Аудан әкімдігі көпқабатты үйлерге келетін су құбырын жаңалауды 3 жыл бұрын жоспарлаған. Алайда ол әлі сөз жүзінде қалып отыр. 10 мыңға жуық тұрғыны бар үлкен елді мекенде сапалы суға қашан қол жеткізеді? Әріптесім Олжас Керейхан білуге тырысты. С наступлением благоприятной погоды. Қыста біз жұмысқа кіріс алмадық. Қазір мені күнірай бір қалыпқа түскенен соң құбырды іске қосамыз. Бұл құбырды іске қосу жөнінде аудандық құрылыс бөлімінің басшысы тура 2 ай бұрын берген уәдесі. Бірақ проблема сол қалпы. Халықтың әлі кенезесі кеуіп отыр. Су тек кесте бойынша ғана сағатпен беріледі. Сапасы да күмәнді. Күні бойы, түні бойы суды аңдаймыз. Суды осындай міне баклажкадарға міне түбі бәрі кір. Таза болмайтын орталық құбырдың 70% ескі. Аудан әкімдігіндегі осы салаға жауаптар елді мекенге 2013 жылдан бері су жүйесін жаңалау туралы айтып келеді. Бірақ нақты жұмыстың басталатын түрі жоқ. Мынандай вирус кезінде біз не дұрыстап қолымызды жуа алмаймыз, не дұрыстап тамағымызды қайната алмаймыз. Сол бізге енді бірінші, ең бірінші проблема осы су болып тұр. Енді біз ойлаймыз, енді шақырған мына жігіттерді шақырдық, бізге акимат болсады ма, или местный бір жер, Нұр Отан болсады ма, сол әйтеуір сондай бізге көмек болсын деп тұрмыз. Тұрғындар ескі құбырдың суы сапасыз болса да тоқтаусыз берілуін сұрап отыр. Өйткені күн ысығанда көршілердің бір-бірінен су сұрайтын кездері болады. Мало того, что коронавирус, мы не можем. Қазір вирус жұқпас үшін қолды жиі жуу керек деп жатыр. Бірақ су жоқ болса қалай жуасың? Ал берген кезде шүмектен тот араласқан батпақ ағады. Батпақ аралас судың кесірінен істен шыққан тұрмыстық техникаларын тұрғындар үйлердің кіреберісіне тізіп қойыпты. Жөндеуге де келмейді. Ал құбырда қысым аз болғандықтан көп қабатты үйлердің жоғарғы жағына су көтерілмейді. Сондықтан тұрғындар ұзын сорғыны да пайдаланады. Елді мекендегі жалпы су құбыры 118 шақырым болады. Осы ауқымды жұмысты ерте көктемде бастауға ауарай кедергі келтірсе, мамыр мен маусымда елдегі эпидахуал кедергі келтіріп отыр екен. Осылайша жылдан жылға, айдан айға созылып келеді. Как вы знаете, у нас Қазақстан бойынша төтенше жағдай жарланғандықтан жұмысты уақытында бастай алмадық. Ал қазір карантин болып тұр. Осы шектеулер алынған бойда біз су құбырын тартуды қолға аламыз. Құбыр тартуды қолға алып болғанша тұрғындар орталық жүйеден келген суды арнайы сүзге қойып пайдалана тұрмақ. Өйткені судың да сұрауы бар. Шығыс Қазақстаннан Олжас Керейхан, Дмитрий Пыхтин, хабар 24.